Саламатсыздар ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы: бүгін сәрсенбі ме? Жаңа сөздер, новые слова. Нешінші? Какой по счету? Тыңда, қайтала, оқы. Анель, бүгін қай күн? Бүгін сәрсенбі. Қазақ тілі нешінші сабақ? Қазақ тілі бірінші сабақ. Математика нешінші сабақ? Математика екінші сабақ. Ағылшын тілі нешінші сабақ? Ағылшын тілі үшінші сабақ. Суреттерді сөйлемдермен сәйкестендіріп оқы. Бірінші тапсырма. Дүйсенбіде сабақ басталады. Сейсенбіде әткеншек тебемін. Сәрсенбіде мультфильм көремін. Бейсенбіде велосипед тебемін. Жұмада сурет саламын. Сенбіде доп ойнаймын. Жексенбіде саябаққа барамын. Жазылым. Екінші тапсырма, балалар. Әріптерді орнына қойып, апта күндерін ретімен жаз. Допиши пропущенные буквы и напиши дни недели по порядку.